Сенбі күні Оралда 9 қабатты үйдің төбесінен 40 жастағы ер адам құлап кетті. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі мәлімдеді. Жазатайым жағдайдан қайтыс болған азамат кірпіш зауытында жұмыс жасаған көрінеді. Оқиға 21 тамыз күні сағат 9-дан 12 кеткенде Құрманғазы көшесі 150 мекен жайында орналасқан 9-шы қабатты үйде болыпты. Құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде төбеден 1981 жылғы ер адам құлап кетіп, оқиға орнында мерт болған. Қазіргі кезде жазатайым жағдайдың жажапсары анықталу үстінде. Батыс Қазақстан облысы еңбек инспекциясы бойынша басқармасы мамандарының айтуынша, жыл басынан бері қызмет бабында 5 адам қайтыс болыпты. Ну, был жылда енді 54 жаға осында жазатайым оқиға болды. Соның ішінде жаға 36 осы жұмысқа қатысты. Соның ішінде жаға 4 топтық жазатайым оқиға болып өткен. Және енді қазір өздеріңіз білетіндей көбіне бұл деген осы субподряд мекемелерімен жүретін жұмыстар көбіне сол субподряд. Субподрядның осы мекемелерінің акелет осы жазатайымға акелетіні бұл деген бұл мекемелерде еңбек шарты жоқ, жұмысшылар жаға жалдамалы көп уақыт жұмыс істемейді. Яғни қызмет бабында қайтыс болғандар жалдамалы жұмысшылар болып табылады. Олармен жұмыс беруші компания арасында ешқандай келісім шарт жасалмаған. Сәйкесінше қауіпсіздік шаралары да сақталмайды. Инспекторлар көбіне құрылыс саласында жазатайым жағдайлардың тіркелетінін жасырмады. Ал Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті оқиғаны растап мәлімдеме жасады. Ағымдағы жылғы 21 тамыз күні сағат таңғы сағат 9-да 40 жасар ер азамат құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатып, жоғары көп қабатты үйлердің бірінен төменгі бірінші қабаттың күнқағарына құлаған. Нәтижесінде оқиға болған жерде ол мерт болды. Дәрігерлерге келгенше қазіргі уақытта ол жазатайым оқиға ретінде тіркелді. Барлық мән-жайлар қазір анықталуда. Құрманғазы көшесі 150 мекен жайындағы 9 қабатты үйдің тұрғындары оқиғаны былайша баяндады. Шатырдан көз алдымызда құлады. Жедел жәрдем шақырдық. Өкінішке орай дәрігерлер құтқарып ала алмаған. Өз ойым марқұм сақтық шараларын орындамағандықтан құлап кетті. Бұл үйде мемлекеттік бағдарлама бойынша шатыр жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оған бөлінген қаражаттың көлемі 23 миллион теңгені құрайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.